sizlar, hurmatli qonoqlar, ulug'otlar ustozlar, men studentlar. Bugungi Afg'oniston madaniyat kunini qo'sh ketamizlar. Afg'onistonning tarixiy o'rindan men eskirtkich yaratarlar sizlarga kichkina ma'lumot aytmoq keladim. Afg'onistonning tarixiy o'rindan men eskirtkich yaratarlar aytayib yerlarining munalaratada. Budaning musindera, jon munalasa, saroylar, hazrat alikasini esa jani Afg'onistonning quttuq murojaya. Afg'onistonning budizm tarixi. Afg'oniston geosiyosiy jardayna bo'ylanishda jani ularning bo'yinda o'rnalishi va sevda har qachon sayohatchilar jani jorshab qanchilig'i sur aymoqdan borib o'tdi. Sonraki birinci asırda Budizm dini Hindistan'dan Afganistan'a geldi. Sonrakizden başlayıp 60 asırda din Budizm dini Afganistan'da keng taraldı. Sonrakizden de Buda'nın müsindere Afganistan'da yaşalgı. Buda'nın müsindere. Afganistan'ın Bamyan kalasında ülken Buda'nın müsindere var. Onlardan ülkene Şamsal jene kişilerde Şammama deyip aytıladı. Olar 3-ші және 4-ші ғасырлардың арасындағы жасылған. Олардың бірі ва ер адам түрінде және екіншісі әйел мүсіні жасылған. Олардың үлкені бі, олардың үлкенінің биіктігі 58 метр ал кішкене 36 метр биіктікпен таудың бойында жасылған. Жон мұнарасы. Бұл мұнара Ор қаласында орналасқан. Оның биіктігі 64 метр. Ол 2012-ші, ол 2002-ші жылында бүкіл әлемнің мұрасының тізіміне, яғни ЮНЕСКО-ға тіркелді. Бұл мұнара Делидегі Құт мұнарасынан кейін дүние жүзінде ең биік мұнара болып есептеледі. Жон мұнарасының сәулетшісі Али деген адам. Жон мұнарасының төменге жағында Құранның 19-ші сүресі жазылған. Ол Афғанстанның ислам мәдениетін көрсетеді. Ихтиёриддин сарайы. Бул сарай Герат қаласында орналасқан. Ол біздің заманымызға дейінгі 4-ші ғасырлардың басында салынған. Бірақ 13-ші ғасырда оны Шыңғыс хан талқандады. Бүгінгі күні Ихтиёриддин сарайы қайта жөндеуден өтті. Оны жөндеуден адам деген Ихтиёриддин. Сол үшін оны Ихтиёриддин сарайы деп айтылады. Хазрат Али кесенесі. Хазрат Али кесенесі Мазар-и-Шариф қаласында орналасқан. Hazrat Ali kesenesi Afganistan'ın halkına ötte manızda solution Afgan solution memleketin jan jağının Afgan halkına jene şetirdik azamatlar Amerika Nevruz merkezin toyla olsun Mazar-ı Şerif'e kilidi. Daralaman sarayı. Bu saray Amanullah Khan devrinde yani 20. asırdan başında yasılgan. Bu saray nemus savlaşılarının kömegimen yasılgan. Sarayda 150 bölmesi var. Бұл сарай дүние жүзінде жетпас әйгілі ғимараттардың арасындағы болған. Балахисар сарай. Оның жасылуының тарихы нақты белгілі емес. Сол үшін зерттеушілердің айтқаны бойынша ол 2-ші және 5-ші ғасырлардың арасындағы жасалған. Ол Теміршах дәуірінен бастап Абдурахманның патшалық дәуіріне дейін Афғанстанның патшалық сарайы болған. Afganistan'ың ұлттық мұражайы, Afganistan'ың тарихи ескерткіштері мен мәдени мұрасының жиынтығы. Мұражай екі қабаттан тұрады. Мұражай Кабул қаласының оңтүстік батысында орналасқан. Afganistan'ың ұлттық мұражайында Баграм, Айханум, Алтынтөбе және ондаған аудандардың тарихи ескерткіштері бар. Afganistan'ың ұлттық мұражайы 1957 жылы бүкіл әлемдік мұрасының тізіміне, яғни ЮНЕСКО-ға тіркелді. Айханым ауданы. Айханым ауданының тарихи ескерткіштері біздің заманымызға дейінгі 4-ші ғасырдан қалған. Ол жерде өте маңызды ескерткіштері бар. Айханымның тарихи ескерткіштері Афғанстанның ұлттық мұражайында өте жоғары рөлі бар. Баграм ауданы. Баграм ауданының тарихи ескерткіштері біздің заманымызға дейін өте ерте заманнан қазіргі күнге дейін сақталған. Ол жерде жүздеген тарихи ескерткіштері бар. Олардың типтері әртүрлі болады. Ал назарларыңызға рахмет.